Елімізде мыңдаған шақырым қашықтықта Еуропаның ортасында бізді туыс деп қабылдайтын халық бар. Ол венгрлік, кундар, қыпшақтардың тұқымы. Кейбір тарихи деректерге сүйенсек, Қазақстан аймағындағы қыпшақ тайпаларының бір бөлігі Венгрияға 18 ғасырда барған. Осы ел арасын ортақ тарихымыздан бөлек, стратегиялық деңгейге көтерілген саяси тамырларымыз біріктіріп отыр. Ресми Будапешт Венгрияның Қазақстан үшін Орта Азия аймағындағы стратегиялық серіктес болып табылатынын бірнеше рет мәлімдеген. Сондай-ақ біздің ел үшін Еуропаға жол ашатын қақпа болуға әзірлігін танытқан. Екі жақты қатынастардың болашақ негізгі бағыттары жөнінде персона грата бағдарламасында Венгрияның сыртқы экономикалық байланыстар және Шетелдік Істер министрі Петер Сиярто әңгімелейді. Hungary runs a pragmatic strategy of foreign policy. Венгрияның сындарлы сыртқы саясаты бәріне мәлім. Оның бағыттарының бірін біз шығыстың ашылуы деп атаймыз. Бұл бағдарлама аясында шығыс аймақтағы қарқынды дамып келе жатқан нарықтар мен ынтымақтастық пен қауымдастығымызды күшейтуге ерекше көңіл бөлеміз. Бұл тұста Қазақстан өте маңызды рөл атқарады. Біз үшін Орталық Азиядағы ең ірі сауда серіктес Қазақстан. Significant trading partner in the Central Asian region. Although, unfortunately, the war in Ukraine and the sanctions and the countermeasures from Russia have not only an impact on European economies and Russian and Ukrainian economy, rather than on the economies of Central Asia as well. Өкінішке қарай Украинадағы жағдай Ресейге салынған санкциялар мен олардың батысқа жасаған санкциялары Еуропа, Ресей және Украинамен қатар Орталық Азия экономикасына да зиян келтірді. Бұл өз кезегінде екі ел арасындағы қарым-қатынасқа әсер етті. So we had to identify territories where we could improve and give another impetus to the economic and trade cooperation. We understood that Kazakhstan is going to launch a Былтырғы жылдың қорытындысы бұл жағдайды анық аңғартады. Біз барлығын қайта қарастырып, ынтымақтастығымыздың осал тұстарын қайта қарастырып жақсартпақпыз. Қазақстан экономика және инвестиция бойынша жаңа бағдарлама енгізгені мәлім. Біздің венгрлік кәсіпкерлер бұл жаңа бастаманы дұрыс пайдаланады деп үміттенеміз. Венгрия банкі екі ел арасындағы ынтымақтастықты қолдау үшін 45 миллион еуроға несие желісін ашып отыр. Has opened up a 45 million euro credit line in order to support the cooperation between Kazakh and Hungarian SMEs. And we understood that you are just about to introduce the tolling system here. Дәл қазір екі ел арасында тікелей қатынайтын әуе жолын ашу мәселесі талқылануда. Бұл өз кезегінде туристік және сауда-экономикалық байланыстарымызға оң әсер етуге тиіс. Жергілікті депутаттар, сондай-ақ даму жөніндегі министрлер және мемлекеттік қайраткерлермен кездестім. Біздің елді дос деп қабылдайтындарыңызға қуанып қалдым. Қазақстан да біз үшін бауырлас ел. 1990 жылдардың басында сіздердің тәуелсіздіктеріңізді мойындаған алғашқы мемлекеттер қатарындамыз. Екі ел арасында қарым-қатынастардың дамуына ерекше көңіл бөлуге тырысамыз. And I was very happy that you consider us as friends. You can be sure that we consider Kazakhstan as a friendly nation as well. And we are very proud that we have recognized your country among the first ones in 1991. And we really try to put more and more emphasis on further developing the cooperation between the two countries. Министрдің айтуы бойынша шығыс векторы бүгінде Венгрияның сыртқы саясат бағытының негізгі құрамдас бөлігі. Назарларын шығысқа аударғандарын Петер Сиярто энергетикалық қауіпсіздік және жаңа өнім нарығын іздестіру қажеттілігімен түсіндіреді. Our predecessors have not put any emphasis, unfortunately, on building well-functioning and strategic cooperation to the countries which are east of us.
And we have to admit that the most rapidly... Өкінішке қарай бұрындары шығыс жақтағы көршілерімізбен стратегиялық ынтымақтастық орнату жұмыстарына дұрыс көңіл бөлінбеген. Қазір шығыс елдері қарқынды дамып келе жатқан экономикасымен мақтана алатынын мойындаймыз. Еуропалық одақ пен НАТОның құрамындамыз. Күнделікті қарым-қатынас жасайтын дәстүрлі серіктесіміз бар. Дегенмен бұрындары шығысқа тиісті көңіл бөлмей, жіберіп алған мүмкіндіктерімізді қайта қарастыруымыз қажет. Сондықтан да біз қазір Орталық Азия, қиыр және таяу шығыс, Қытай және Жапон елдерімен серіктестік құру үшін бар күшімізді салудамыз. Уақытымыз бен көңілімізді аямасақ, бұл іс өз нәтижесін беруге тиіс. Жуырда Қытай және Жапон елдеріне жасаған экспорт көрсеткіштері рекордтық деңгейге жетті. Нәтижесі қазірдің өзінде байқалады. Time, capacity, energy in it, then it works. And we usually break export records to certain countries like China, like Japan. So the results are there already. Петер Сиярто мырзаның саяси мансабы сонау студенттік кезден бастау алған. 20 жасында жас демократтар азаматтық одағының қатарына енген. Кішігірім қала муниципалитетінің депутаты сайланған. 3 жыл ішінде жас саясаткер Венгрияның мемлекеттік жиналысына сайланады. Осылайша 23 жасында ең жас депутат атанады. 2012 жылы Петер Сиярто Венгрияның премьер-министрінің кеңсесінде мемлекеттік хатшы қызметіне тағайындалады. Оның негізгі міндеті елінің сыртқы саясаты мен сыртқы экономикалық стратегиясын дамыту жұмыстарын бақылау. I'm coming from a family which is not very much motivated regarding politics, but it is a very deeply anti-communist family and a deeply Catholic family. So along with my sister, we have learned discipline back at home. And my grandparents suffered a lot during the communist times because their parents had a private company. They were company owners, entrepreneurs, and those kind of people were not really the favorite ones of the communists. Саясатқа қатысы жоқ, антикоммунистік отбасынан шыққанмын. Тәртібі мықты еді. Қарындасым екеуміздің түсінгеніміз, атам мен әжем коммунистік партиядан зиян шекті. Олардың жекеменшік компаниясы болған. Венгрияның коммунистік партиясы кәсіпкерлерді жақтырмаған. Ата әжем қиын жағдайға тап болды. Мен діни мектепке баратынмын. Ол жақтан қоғамда өзіңді қалай ұстау керектігі, өз қоғамымызға деген жауапкершілік және тағы да басқа нәрселер жөнінде көп білім алдым. Мектептен кейін жоғарғы білім алу үшін университетке түстім. Қоғамым үшін игі іс атқарғым келді. So after leaving high school and starting university, I really wanted to do something for the community and to take part in community action. And of course, if someone joins politics in Hungary and is a radical anti-communist like myself, coming from family tradition, it was obvious to join a party called Fidesz, which was one of the key players of the system change and transition in Hungary. The president of the party, which is currently the prime minister, was the first public figure in Hungary to claim for the Soviet troops to leave Hungary. You know, so he's a legendary politician and still prime minister of the country. So I joined that party, and I joined the party's youth organization as well. And there's usually an agreement before every elections between the party and the youth organization that a couple leaders of the youth organization. Коммунистерге қарсы болған соң мен Фидesz партиясына мүше болдым. Еліміздегі жүйелі өзгерістерге себепкер болған дәл осы партия. Сол кезде партияны басқарған адам қазіргі таңда премьер-министр болып отыр. Ол аты аңызға айналған саясаткер. 2014 жылдан бері сыртқы істер министрінің орынбасары болып, жарты жыл жұмыс істедім. Сосын сыртқы істер министрі Еуропа комиссиясына кетті. Білім және жастар мәселелер жөніндегі хатшы қызметін атқарады. Ал мен оның орнына тағайындалдым. Міне енді Қазақстанға келдім. Жұмысым өзіме ұнайды. Мамандығым бойынша экономистпін. Біздің сыртқы саяси ұстанымымызды құптаймын. Оның үстіне мен университетте алған білімімді іске асыратын мүмкіндік алдым. Communication director and the chief of staff, and as he was elected prime minister again in 2010, I served as a spokesman for the prime minister, and then from 2012 as a state secretary of the prime minister's office dealing with foreign affairs. And after we won election in 2014,
I was transferred to the Ministry of Foreign Affairs, where I worked as a deputy minister for almost half a year, a little bit less. And then after the former foreign minister left for European Commission, and he's now European Commissioner for Education, Youth and Culture, I took over his position based on the appointment of the Prime Minister. So that's how I got here. And actually, you know, I really enjoy and I really like what's my job, what's my profession. I graduated as an economist, so I really do like this new approach of our foreign policy that economic interest is in the focus. So actually, this is what I have learned in university, and now I can do it in practice. Петер Сиярто убежден, что внешняя политика Венгрии... Венгрияның сыртқы саясаты жаңа әлемдік тәртіп жағдайында біраз өзгерістерді талап етеді дейді Петер Сиярто. Ол Венгрияның экономикалық мүддесін өрлету үшін сыртқы саясатты қайта бағыттау қажеттігін алға тартады. Осы мақсатта күш пен жігерін аямай еңбек етуге даярлығын айтты. Сыртқы саясат мекемесінің басшысы беріліп жасалған жұмыс қана нәтижелі болатынына сенімді. You know, when I was enrolled at the Benedictine High School, we had the morning service in church at 5:45. So I got used to get up early. And since the morning TV shows are very early as well, that doesn't mean any kind of difficulty for me. Or in the evenings, during high school or... Бенедикт мектебінде оқыған кезімде таңғы 5:45-те дұға жасайтынбыз. Содан ерте тұрып үйреніп қалдым. Таңертеңгі бағдарламалар ерте басталғанымен оларға қатысу мен үшін ешқандай қиындық тудырмайды. Мектепте, сосын университетте оқығанымда үйге өте кеш қайтатынмын. Қазіргі жұмысымда да сол тәртіп. Ешқандай айырмашылық жоқ. Министр болғандықтан, жетекші болғандықтан басқаларға қарағанда көп еңбектенуім қажет. But, you know, the world is changing so rapidly, and in order to overcome the challenges is very demanding. So we have to work more than we used to work before. And I understand that there are some colleagues around me who just cannot get used to it. Okay, but those ones who have been working with me for a long time, they already know me, and they picked up the speed, you know. So with a couple guys, colleagues who are at the same age with me and have been friends actually for a long time, we form a good team. And sooner or later, the others who are around this team... Қызметкерлерімнің алдында үлгі көрсетуім керек. Әйтпесе оларға қалай талап қоя аламын. Заман өзгерді, көп еңбектенуімізді талап етеді. Бұған үйрене алмай жүрген әріптестерім баршылық. Бірақ менімен бірге бұрыннан бері жұмыс жасап келе жатқан адамдар бұған үйренген. Құрдас әріптестерім, достарым менімен бірге жұмыс жасап үйренді. Премьер-министр менен де көп еңбектенеді. Сыртқы саясат пен экономикадан көп қызықты нәрсе байқадым. Бұл менің жұмысыма көп көмек болды. Жекеменшік саласында да дәл сондай жағдай. Қазір біз сауда саласында инвестициялармен жұмыс жасаймыз. Жұма күні оны тоқтата салу мүмкін емес. Жеке сектор түстен кейін жұмысын жалғастыра береді. Сол үшін мен де қызметкерлерімді жұма күні сағат 2-ден кейін ешқайда жібере алмаймын. Бұл пәлсапаны олар жақсы түсінеді. Бәсекелесіміз көп. Сондықтан да біз қарап отыра алмаймыз. Қай салада жұмыс жасасаң да тәртіп солай болу керек. Өмір солай. Адамнан бар күшімен еңбектенуді талап етеді. Friday and then go home because it's a working day as the others from Monday through Thursday. But now we get along, and I think those ones who remain and stay, they understand this new kind of philosophy. You know, if we don't work that much, then the others, our competitors, will work that much, and we will take advantage of this, and we just cannot afford ourselves to have disadvantages. But I think there's nothing special because everyone works a lot. So regardless whether you work in politics or in economy or you know, you are blue or white color, it doesn't matter. You have to work a lot nowadays. The world is about that. There has been major, profound and quick changes going on in the world, especially in the field of world economy and world politics and defense as well. And under these circumstances, the big and strong countries try to realize their national
interests, national economic interests through foreign affairs as well, which is normal. I've read the book Әлем жылдам әрі күрт өзгеріп келеді. Әлем экономикасында қорғаныс шаралары да қатты өзгерді. Бұл жағдайда дамыған мемлекеттер өздерінің ұлттық мүдделері үшін сыртқы саясаттың маңыздылығын түсініп отыр. Бұл қалыпты жағдай. Жақында ақш-тың мемлекеттік хатшысы Хиллари Клинтонның америкалықтар үшін жұмыс орындарын ашу жөнінде кітабын оқыдым. Біздің де мақсатымыз сол. Өз халқымызды жұмыс орнымен қамтамасыз ету, дипломатиялық міндеттерді атқару қазір жеткіліксіз. Өзіміздің экономикалық мүддемізді естен шығармауымыз қажет. Сондықтан да экономикалық мүддеміз сыртқы саясатымыздың бағытын береді. Венгрлік кәсіпкерлерге шетелдік инвестициялар тартуға көмектесуге тиіспіз. Тікелей инвестициялардың арқасында индустриялық жетістіктерімізді жақсартып, Венгрия халқына жаңа жұмыс орнын аша аламыз. Өзімнің министрлігіме табысты кәсіпкерлерді қуана тартар едім. Орынбасарым бұрындары инвестиция саласында қызмет жасаған, іскер адам болған. Ең бірінші кезекте экономикалық мүддеге көңіл бөлу керектігін жақсы түсінемін. Бір қатар дамыған мемлекеттерде дәл осылай сыртқы саясат арқасында белгілі бір экономикалық деңгейге жеткені баршаға мәлім. Елшілерімізге дәл сондай талап қойып отырамын. For example, used to be a very successful businessman, leader of the investment agencies, used to be a very successful businessman, because I understand that we have to put these kind of issues in the focus. If you have a look at the foreign strategy of big and strong countries, you see the same, that they try to realize national economic interest through foreign affairs as well. And that's what we have to do. That's how I instruct our ambassadors, that's how I instruct my colleagues, and that's how I transform the ministry. Қазақстан мен Венгрия арасындағы қарым-қатынас жаңа деңгейге шыққалы отыр. Оның әрмен қарай дамуы қарқынды болатынына премьер сенімді. Петер Сиярто әрбір қабылданған шешімнің өз себебі мен маңызы болғанын айтады. Сіздер персона грата бағдарламасын тамашаладыңыздар. Көріскенше.